В Талдыкургане 8 января прошли прения по судебному процессу об убийстве Айзат Джумановой. Трагедия произошла летом прошлого года. На скамье подсудимых ее муж Айбар Жанбулат. В суде выступило множество свидетелей, которые сообщили о массе нелицеприятных моментов в жизни супругов. Мужчина заявил, что вовсе не хотел убивать свою супругу. Его изначально обвинили в умышленном причинении тяжкого вреда здоровью, повлекшем смерть по неосторожности, но потом дело переквалифицировали на убийство. 8 января гособвинение запросило для подсудимого 15 лет лишения свободы. Айбар Кайрат Жанболатты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99 бабы 1 бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылықты жасау үшін кінәлі деп танып, 15 жыл мерзімге бас бостандығын айыруға жазасын тағайындауымызды. А 9 января суд вынес приговор. Айбар Жанбулат осужден на 14 лет лишения свободы. Срок ему придется отбывать в колонии средней безопасности. Яғни сотталған Айбар Жанболат, сізге айтарым, енді осы қылмыстық іс бойынша сіздің кінәңіз толықтай дәлелденді. Сіз өзіңіздің іс-әрекетіңізбен өзіңізге ғана емес, 3 жанұяға септігін тигіздіңіз. Өзіңіздің жанұяңыз бар, әке шешеңіз және қазаға ұшыраған Айзаттың жанұясына 3 семьяның тағдырын бұздыңыз. Сол себепті осы қылмыстық іс бойынша сіздің кінәңіз толық дәлелденуі себебімен сот сізге 14 жыл мерзімге бас бостан айыру жазасын тағайындады. Кроме того, он должен будет выплатить 20 миллионов тенге в виде компенсации потерпевшей стороне. Она, кстати, намерена обжаловать приговор, так как не согласна со сроком тюремного заключения, назначенного Айбару Жанбулату. Өзім матсада мен өзім қатыстым, өзім болдым, ішіндегінің бәрін көрдім. Қанша жаңағы сыртындағы қанша травма, ішінде қанша травма бәрін мен өз көзіммен көріп шықтым сол жерде. Сондықтан жаңағы 99-да бірге соның салдарынан себептерінен өзгертілді бабымыз 99-да бірге Айзаттың зәбірленіп өлгендігі жайлы. Апелляцияға береді адвокаттарымыз, оны адвокаттарымыз шешеді.